Эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Алдымен аңдатпаны көреміз. Ресей Украинаның бірнеше өңіріне ірі шабуылдар жасалды. 83 зымыранның жартысынан көбі орта жолда атып түсірілген. Ауылдағы медицина алаңдатады. Көбейген қатерлі ісік пен сәбилердің өлім жітімін азайту үшін не істемек керек? Соңғы 20-30 жылда құстар көшіп қону аумақтарын өзгерткен арна тілшілері құс жәннаты атанған мекенге арнайы барып келді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының бас хатшысы Станислав Заасты қабылдады. Бас хатшы мемлекет басшысына ұйымның қазіргі жағдайы мен дамуы, сондай-ақ ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің кезекті сессиясына дайындық барысы жөнінде мәлімет берді. Кездесу кезінде халықаралық ұйым қызметінің негізгі бағыты мен ауқымды мәселелер талқыланды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев есеп комитетінің төрағасы Наталья Годунованы қабылдады. Кездесу барысында президентке комитеттің биылғы 9 айында атқарған жұмыс туралы есеп берілді. Осы кезеңде барлығы 3,4 триллион теңге бюджет қаражатын қамтитын 99 объектіде 17 аудиторлық тексеру жүргізілген. Наталья Годунова Қасым Жомарт Тоқаевқа 2023-2025 жылдарға арналған республикалық бюджет жобасын бағалаудың негізгі нәтижелері туралы мәлімет берді. Онда даму бюджетінің 3,5 триллион теңге қаржысы қамтылған. Қазанда Астанада болатын Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесінің саммитіне 11 президент келеді. Әзірбайжан, Ирак, Иран, Катар, Қырғызстан, Палестина, Ресей, Тәжікстан, Беларусь, Түркия және Өзбекстан басшылары елордада бас қосады. Беларусь президенті Александр Лукашенко кеңестің бақылаушысы ретінде қатысады деп жоспарланып отыр. Вице-президент деңгейінде Вьетнам, Қытай Халық Республикасының өкілдері де болады. Бұл туралы Сыртқы істер министрлігінің баспасөз хатшысы Айбек Смадияров айтты. Бұл елде 47 судья жауапкершілікке тартылып, 9 судья қызметінен босатылды. Бұл жөнінде жоғары сот кеңесінің мүшелері мәлімдеді. Судьялардың айтуынша, олар заң талаптарын біле тұра істі қарау кезінде заңды өрескел бұзған. Тіпті заңды дұрыс білмеу деректері де кездескен. Сот қазысы соңғы 3 жылда мұндай жағдайға қатысты 349 тәртіптік істі қарап, 244 судьяға тәртіптік жаза қолданылған. Көп аудандық соттардың судьяларына қатысты көрінеді. Олардың дені сот төрелігін жүзеге асыру кезінде судья этикасын бұзған. Осындай кемшіліктерге жол бермес үшін енді судьялар 4 кезеңнен тұратын біліктілік емтиханын тапсырады. Бұл жүйе компьютер арқылы автоматты түрде жүзеге асырылады. Эссе жазу және кейс тапсырмаларын шешу кезінде кандидаттардың тегі көрсетілмей автоматты түрде шифрланады. Тексерушілер кімнің жұмысын бағалап отырғанын білмейді. Бүгінгі таңда біліктілік емтиханы судьялар корпусына дайын емес үміткерлерді жібермейтін тиімді сүзгі болып отыр. Мәселен, биыл 363 үміткердің тек 26-сы барлық кезеңді ойдағыдай тапсырды. Ал 2015 жылы бұл көрсеткіш 40%-ды құраған болатын. Биыл ауылдық жерлерде нәресте өлімі 30,6%-ға көбейген. Былтыр қан айналымы жүйесі ауруларынан елді мекен тұрғындарының өлім жітімі 11%-ға артқан. Қатерлі ісікке шалдыққандардың да қатары көбейді. Осының бәрі денсаулық сақтау жүйесінде қордаланған проблемалардың барын аңғартады. Ауылдағы 7,800,000 халық сапалы медицинаға қашан қол жеткізеді? Толығырақ тілші материалында. Бүгінде 200-ден аса елді мекенде медициналық нысан жоқ. 400-ге жуық ауылдағы емдеу мекемелері апатты жағдайда. Алғашқы медициналық санитариялық көмек инфрақұрылымы 50%-ға ескірген. Елдегі 6000-нан аса ауылдағы денсаулық сақтау нысандарына осындай түгендеу жүргізілді. Алайда нәтижесі көңіл көншітпейді. Оған кадр тапшылығын қосыңыз. Ауылдарда қазірдің өзінде 1000-нан аса дәрігер мен 700-ден аса медбике жетіспейді. Түптеп келгенде осының бәрі жергілікті халық денсаулығына кері әсерін тигізуде. Ауыл халқының денсаулығына келетін болсақ,
көбінесе бірінші орында ауыл халқы тыныс алу ағзалар ауруларынан зардап шегеді. Олардың 42.7% құрайды. Екінші орында ас қорыту аурулары. Ауылда жалпы ел бойынша өлім көрсеткішінің құрылымында қан айналым жүйесінің ауруларынан, қатерлі ісіктерден, тыныс алу ағзаларының ауруларынан және жарақаттардан болатын өлім қала тұрғындарына қарағанда басым. Биыл 800-ге жуық жас маман ауылдарға аттанды. Бірақ бұл тапшылықты жоя алмайды. Депутаттардың айтуынша, кадр тартуға жергілікті атқарушы органдарда мүдделі болып, қолдауды арттыруы тиіс. Өзге көрші елдерде ауылға баратын жас дәрігерлерге әлеуметтік қолдау біздегіден 2 есе көп төленеді. Жергілікті тұрғындармен кездескен уақытта бірінші қоятын сұрақ осы: қашан Қазақстанда біз азаматтарымызды дұрыс емдей аламыз дейді. Расында да байлар Қазақстанда емделмейтін, ал кедейлерді емдей алмайтын жағдайға жеткен шығармыз сияқтымыз, құрметті әріптестер. Кез келгеннен әлеуметтік бір сауалнама жүргізетін болсаңыздар, бірінші айтатыны медицина саласына сенімсіздік. Неге кадрлар жетіспейді? Өйткені жергілікті әкімдіктер тарапынан әлеуметтік қолдау жоқ. Рас қой? Рас. Дипломмен ауылға деген бағдарлама расында да өте сәтсіз аяқталды деп айтуға болады. Жергілікті әкімдіктер мәдени іс-шараларға ескерткіш ашуға келген кезде олар миллиондап қаражат табады. Ал халықты ауылдағы азаматтарды емдеуге келген кезде қаржы табылмай қалады. Дипломмен ауылғаның орнына енді резиденттер ауылға пилоттық жобасы пысықталуда. Жас мамандар оқу барысында елді мекендерде міндетті практикадан өтеді. Осылайша ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту жобасы таныстырылды. Министр алдағы 2 жылда өңірлерде 253 медициналық пункті, 160 амбулатория мен 242 фельдшерлік акушерлік бөлімше салынатынын айтты. 32 ауданаралық көппейінді аурухана ашылады. Бөлінетін қаржы сомасы 217 миллиард теңге. Рухани Асқар, Нұрғали Мамырбаев, Рустамбек Оспанов, Хабар 24. Қазақстандықтардың жалақысы инфляцияға сай индексациялануы керек. Сондай ақ қарапайым еңбек адамы мен топ менеджерлердің айлығындағы айырмашылық азаюы тиіс. Бүгінде ол 50 есеге дейін барады. Бұған қоса компания немесе кәсіпорынның табысы әділ бөлінуі қажет. Кәсіподақтар федерациясы осындай бастама көтеріп, оны еңбек туралы заңға енгізбек. Кәсіби мереке қарсаңында салалық әрі өңірлік кәсіподақ өкілдері елордаға жиналып, бірлік әділдік даму тақырыбында ынтымақтастық форумын өткізді. Әрқайсысы өз саласындағы проблемаларды көтеріп, шешу жолдарында ұсынды. Мәліметтерге қарағанда елде жылына 2000-дай адам өндірістік жарақат алады, 200-ге жуығы жұмыс барысында қаза табады. Зерттеу көрсеткендей, қайғылы жағдайлардың 70%-іне жұмыс беруші кінәлі. Өйткені өндірістегі технологияны жаңартуға қаржы салмай, еңбек қауіпсіздігін бұзады. Қайғылы жағдайды реттеу, еңбекақы сомасын белгілеуде де жұмыс берушіге басымдық берілген. 154 мың астам ұжымдық шарт қазіргі таңда бекітілген елімізде. Соны зерделеген кезде соның 10% ғана осы индексациялау мәселесі шешілген, шешімін тапқан. Ол не деген сөз? Мына екі жақты келіссөз кезінде әлі де жұмыс берушінің әлеуетінің жоғарырақ болып тұрғанын көрсетіп тұр. Әлі де кәсіподақтардың, я болмаса еңбеккерлердің өкілдерінің я біліктілігі, я білімі, я мына құқықтық өзінің мөлшер деңгейлері жетіспейтінде білініп тұр. Индексацияны міндетті түрде бекіткен кезде біз оны бәріне бірдей беру керек деп жатқан жоқпыз. Мысалға миллионнан асқан басқа да табысы көп топ менеджерлерге, мекеменің басшыларына түкке керек жоқ. Оны қарапайым, кәдімгі, төменгі жалақы алатын қызметкерлерге ең біріншіде соларға беру керек. Өзгеде ақпарат. Бүгін таңертең Украинаның бірнеше өңіріне ірі шабуылдар жасалды. Арасында Киев те бар. Ұзақ уақыттан бері шаһарға дәл осындай соққы тимеген еді. Шабуылдарды Ресей әскер жасаған. Мұны Владимир Путиннің өзі растап отыр. Кремль басшысы Украина жауынгерлері Ресей аумағында лаңкестік әрекеттер жасайтын болса, салдары ауыр болатынын ескертті. Тақырыпты әріптесім Жұлдыз Атагелді тарқатсын. Жұлдыз, жалпы сарапшылар бұл Қырымдағы көпірдің жарылысына жауап ретінде жасалғанын айтады. Путиннің өзі де мұны растап отыр. Жалпы өзіңде қандай ақпарат бар басқа? Иә, азамат, дұрыс айтасыз. Сарапшылар осындай пікір танытқан болатын. Мұны Кремль басшысының өзі де растап отыр. Бұл жайында бірер секундтан кейін шартарапта рет-ретімен айтамын.
Киевте зымырандардың бірі президент кеңсесі мен қауіпсіздік қызметіне жақын жерге түскен. Көліктер жанып, ғимараттар бүлінген. Қаза тапқандар бар. Соңғы мәлімет бойынша, бүкіл ел бойынша 11 адам мерт болып, 60-тан астамы жарақат алған. Зымырамен атқылау сәті тікелей эфирге түсіп қалған. Тура осы кезде BBC тілшісі Хьюго Батчега Киевтегі ахуал туралы ақпарат таратып жатқан. Front lines was hit more than a dozen. So Киевте бүлінген нысандар қатарында шыны көпір де бар. Темір жол вокзалына да зақым келген. Метро қозғалысы тоқтап, станциялар бомбадан жасырынатын орын ретінде қолданылған. Соңғы ақпарат бойынша қазір метро қайтадан жұмыс істеп тұр. Украина тарабының хабарлауынша, бүгін таңертең Киев пен өзге өңірлерге бас аяғы 83 зымыран ұшырылған. Әуе шабуылына қарсы қорғаныс жүйелері соның жартысынан астамын атып түсірген. Украинцы, украинки. Ранок важкий. Украиналықтар, бұл ланкестердің ісі. Ондаған зымыраны шорт, елдегі энергетикалық нысандар шабуылға ұшырады. Жау осылайша дүрбелең туғысысы келеді. Олардың энергетикалық нысандардан бөлек көздегені адамдар. Шығын көп болсын деп әдейі таңертеңгі уақыт таңдалған. Бірақ біз бір-бірімізге көмектесеміз, қирағанның бәрін қалпына келтіреміз. Неге бұлай болды? Жау біздің қашқанымызды қалайды, алайда біз ешқайда қашпаймыз, біз тек алға қарай қозғаламыз. Біздің әуе шабуылына қарсы қорғаныс жүйеміз жұмыс істеп тұр. Ол ондаған зымыранды атып түсірді. Бүгін арнайы орындарда жасырынып, тысқа шықпаңыздар. Әскерилеріміздің арқасында бәрі жақсы болады. Ең бастысы, қауіпсіздік ережелерін сақтаңыздар. Киевтен бөлек тағы ондаған ірі қала шабуылға ұшырады. Салдарынан Львов, Харьков, Тернополь, Житомир, Кривой Рог, Чернигов жарықсыз қалды. Кейбір шаһарда судың берілуіне қатысты қиындықтар туындаған. Елдің 5 облысында интернет жоқ. Мектептер қашықтан оқуға көшірілді. Енді балалар апта соңына дейін үйден оқитын болады. Бүгінгі шабуылдарды Ресей әскерилері ұйымдастырғанын Кремль басшысы растады. Ал бұл жайында Қауіпсіздік кеңесінің шұғыл отырысында мәлімдеді. Владимир Путин энергетикалық байланыс және әскери нысандар соққыланғанын айтты. Ол сондай-ақ Қырымға жасалған шабуылды теракт деп атап, ол үшін Украинаның арнайы қызмет өкілдерін айыптады. Кремль басшысы лаңкестік әрекеттер жалғасатын болса, қатаң шара қолданылатынын ескертті. Криминалистік және өзге сараптамалардың нәтижелері көрсетіп отырғанда 8-ші қазанда ұйымдастырылған жарылыс ланкестік әрекет болған. Ол Ресейдің маңызды азаматтық инфрақұрылымын жоюға бағытталған. Оған тапсырыс бергендер де, орындағандар да Украинаның арнайы қызметі екені еш күмәніміз жоқ. Энергетика, газ, көлік инфрақұрылымын білдіру мақсатында басқа да шабуылдар жасалған. Мұндай қылмыстарды жауапсыз қалдыру мүмкін емес. Сөйтіп бүгін таңертең қорғаныс министрлігінің ұсынысы және бас штабтың жоспары бойынша Украинаның энергетикалық байланыс және әскери нысандарына дәлдігі жоғары ірі шабуылдар жасалды. Ресейдің бұл әрекетін әлемдік қауымдастық қатаң сынға алды. Еуроодақ өкілдері Украинаға қолдау білдіріп, елге қосымша әскери көмек бөлінетінін жеткізді. Ұлыбританияның сыртқы істер министрі Украиналық әріптестермен телефон арқылы сөйлесіп, қаржылай көмек көрсетіледі деді. Ал Беларусь басшысы болса, Ресейге қолдау көрсетуге дайын екенін айтты. Қос мемлекеттің жетекшілері бірлескен аймақтық әскерлер тобын құруға келісті. Бұл туралы Беларусь басшысы Александр Лукашенко жақында қауіпсіздік мәселелері бойынша өткен кеңесте мәлімдеді. Ол мұны одақтас мемлекеттің батыс шекараларындағы жағдайдың шиеленісімен байланыстырады. Лукашенконың мәлімдемесіне сәйкес келісім Санкт-Петербургте ТМД елдерінің бейресми саммитінен кейін Путинмен жеке кездесу кезінде жасалды. Беларусь президенті мемлекеттің қауіпсіздігін нығайту үшін шұғыл шаралар қабылдау қажеттігін атап өтті. Сондай-ақ Лукашенко Украина аумағынан Беларуське шабуыл жасалды деген ақпарат естігенін де жеткізді. Азамат, бүгінгі шолу осындай болды. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Жұлдыз. Қадірлі көрермен, жақын ақпаратмен бөліскен менің әріптесім Жұлдыз Атайгелді болатын. Біз хабарымыз жалғастырамыз.
Шығыс Қазақстан облысында өткен тәулікте 2000 гектарға жуық шөпті аумақ өртке оранды. Өлкедегі өрт сөндірушілер 50-ден астам шақырту алып, күшейтілген режимде жұмыс істеді. Жалпы 700-ден астам құтқарушы мен Ұлттық Ұлан сарбаздары, жергілікті атқарушы орган өкілдері мен шаруа қожалықтары бірлесе күрескенің арқасында ғана тілсіз жау елді мекендерге жеткен жоқ. Алайда алапат өрттен зардап шеккен мекемелер де бар. Мәселен, Өскемендегі Согра ықшамауданындағы балаларға арналған тау шаңғысы кешені жанып кетті. Согра ықшамаудандағы шаңғы базасы мұнда екі бірдей спорт мектебінен 100-ден астам бала тәрбиеленеді. Алайда биылғы маусым басталмай жатып аяқталды деуге болады. Бақытжан Мұқатаев осы жердің күзетшісі. Өрт шыққан күні үйінде болған. Дегенмен осы маңда тұрғандықтан қызыл жалынды көріп, жұмыс орнына жан ұшыра жетіпті, бірақ ешқандай көмек бере алмаған. Көзді ашып жұмғанша келді де, жалын пері өте шықты. Еш қатты немене түтіннің исінен түн шығып өзі сол жерде құлап қалды. Мен отырып қалдым қайта. Өзіміз әрең құтылдық. Шаңғы базасының қызметкері Анатолий Романов өртті тежемек болып тау басына қарай шығып та көріпті. Лапылдаған от еш мұрша бермеген. Вышли наверх. Өзімізше қарап тұрмай бір амалын жасамақ болдық, бірақ болса өленіп біз. Жалының гүрілдеген даусы әлі құлағымда, түтіннен түк көрінбеді. Сол таудан өршіген өрт мына етектегі үйге 7-8 минутта жетті. Осылайша тау шаңғысы киімдері мен шаңғы жолын жөндейтін құралдарға толып тұрған контейнерлер толық жанып кетті. Бүкіл қажетті затты осында жинап қойғанбыз. Осы жерде шаңғы спортына арналған 50 комплект тұрған, түк қалмады. Трамплинді тазалайтын арнайы күректердің міне басы ғана қалған. Ата-аналар мен жаттықтырушылар жабылып жүріп, осы жерді қураған шөптен тазартып, тегістеп, шаңғы тебуге әбден дайындап қойған екен. Осылайша алғашқы қардың түсуін ғана күтіп жүрген. Алайда аяқ астынан тиген тілсіз жау барлығын тып-типыл етті. Ендігі түрі осындай. Мынау мінекей миллиондаған теңге тұратын қарда жүру техникасы қазір қаңқасы ғана қалды. Қазір шаңғы базасына келген шығын мөлшері есептеліп жатыр. Енді қысқы маусымның қалай боларын ешкім нақты айта алмады. Где зимовать-то будешь? Надо в деревню идти, где-то место искать. Татьяна Меликова да енді қыстап шығатын жер іздейтін болады. Таудан түскен өрт баспанасынан түк қалдырмады. Получается вдоль горы он сюда не поворачивал. Алыстан басталған өрт қалай жеткенін байқамай қалдық. Айнала қап қараңғы болып түтін басып кетті. Қашып үлгердік. Әзірше шешемнің үйін паналап отырмын. Әкімдік өкілдері көмек береміз деген. Құтқарушылар жалының өршу себептеріне бірнеше факторларды атады. Тұрғындардың көпшілігінің жауапсыздығынан болуы туындап отыр. Себебі олар жаңағы өзінің аулаларында қоқыстарды өртеп, немесе жаңағы құрғақ шөпті өртеп, осы себептен жаңағы қазіргі кездегі өрт қауіпті кезеңінің жаңағы болуына байланысты, құрғақ ауа райын болуына байланысты және қатты соққан жел осы өрттердің жылдам тарап кетуіне көп ықпал етті. Осы өрт қаупі жоғары маусымда қауіпсіздікті сақтамаған 40 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жалпы облыста биыл 10 мың гектардан астам орманды далалы алқап жанып кетті. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 24. Сырдария өзенінің Арал теңізіне құяр сағасындағы ақпақ су тоспасы жөнделіп жатыр. Гидронысанның алдындағы бетон төсеніштерді су шая бастағаны осыдан 2 жыл бұрын байқалған. Бүгінде Сырдария өзені уақытша бөгелді, ал теңізге су қалай түсіп жатыр? Стратегиялық нысан қашан іске қосылады? Бұл сұрақтарға тілшіміз Нұрлан Жақыпбек жауап іздеген болатын. Ағлақ су тоспасы Сырдария өзенінің кіші Арал теңізіне құяр сағасындағы бөгет. Гидро нысанға 2 жыл бұрын жөндеу жұмыстары қажет екені анықталған. Өйткені су тоспасының алдындағы мұз жарғыш бағаналар 2017 жылдан бастап біртіндеп құлап, су астына кеткен. О баста мынадай бетон бағаналардың дәл осы жерде 9 данасы болған, ал қазір небәрі 3-ші ғана қалыпты. Өйткені әр жыл сайын көктемгі сең жүру кезінде біртіндеп бұзыла берген. Соның салдарынан өзеннің ағысы өзгеріп, мына су тоспасына айтарлықтай қауіп төндірген. Жұмыс күші мен техника жеткілікті, құрылыс тиісті кестеге сай жүріп жатыр. Қазан айының соңына дейін стратегиялық маңызы бар нысанды қайта іске қосамыз дейді мамандар. Қазіргі таңда мынау ірі таспен толтырып, мына жерде оның бетін сеткімен жауып, ең бірінші астын барлығын көксазы, осы жердің өзінің көксазы деп айтылады. Сонымен толтырылып, катокпен бастырылып, оның бетіне геотекстиль деген бар. Фильтрация астынан су көтерілгенмен топырағын алып қалатын. Сол салынып, оның бетіне қамыс салынып, қамыстың бетіне бар тас салынып, ірі таспен толтырылып жатыр.
Дарияны уақытша бөгеп, ағылақты жөндеу жұмыстары басталғанмен теңізге секундына 5 текше метрден астам су түсіп тұр. Ол үшін Қарашалан көлі арқылы бірнеше су арнасы іске қосылған. Бұл ағымдағы жөндеу жұмыстары. Бірақ бұл ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізбесек, ол қауіпті жағдай туғызуы мүмкін еді. Оған Қазсушар мекемесі өз күштерімен жұмыстарын атқаруда. Бұған 200 миллиондай шамасында қаржы бөлінген, соңды қазір өз күштерімен жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ағылақ су тоспасының алдындағы уақытша бөгетке қауіп төндірмеу үшін көлдер жүйесіне су түсіретін арналар шұғыл тазалануда. Нұрлан Жақпеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, Хабар 24. Қостанай қаласының орталығында көп қабатты үй құлап кетуі мүмкін. Жертөледегі тіреуші қабырға жарылып, күннен күнге үгітіліп жатыр. Тұрғындар жан жаққа шағымданғанымен нәтиже жоқ. Қалалық әкімдік не дейді? Ертең апат бола қалса, кім жауап береді? Мәселенің мән-жайын өңірдегі әріптесім Данияр Сұлтанұлы білді. Тәуелсіздік көшесіндегі бұл үйдің сырты бүтін, іші түтін. Жертөледегі тіреуші қабырға сыздан жарылып, қисайып кеткен, құлаудың алдында тұр. Апатты болдырмас үшін тұрғындар төбені өз бетінше бағаналармен тіреп қойыпты. Бірақ мұның бәрі уақытша. Стенкана на полтора кирпича. Қабырғаның қалыңдығы бүтін 2 кірпішке де жетпейді. Ар жағында жарты кірпіш, мына бетінде жарты кірпіш. Қалыңдығы шамамен 5-7 сантиметрдей болады. Бүлінген қабырғаның жарықшақтары 3-ші қабатқа дейін бойлап барады. Пәтер тұрғындары үреймен күнелтуге мәжбір. Бір күні қабырға опырылып түсеме деп қауіптенеді. Жертөледегі сызат пәтерімнің қабырғасына зақым тигізді. Енді 2-ші қабатқа қарай бет алды. Әрине қорқынышты. Жанымызды шүберекке тиіп отыруға мәжбүрміз. Жертөленің қабырғасы өткен айда жарыла бастаған. Тұрғындар дабыл қағып, түрлі мемлекеттік мекемелердің табалдырығын тоздырғанымен жауап жоқ. Ажал құшпай тұрғанда жергілікті билік назар аударса екен дейді. Вообще здесь необходимо, чтобы меры принимались со стороны жильцов. Тұрғындардың өздері әрекет жасап, жөндеу жұмыстарын жүргізуі тиіс. Себебі пәтер иелері өздері саналады. 8 жыл бұрын үй модернизациялаудан өткен, бірақ сол кезде тұрғындардың қалауымен тек инженерлік желілері ғана жаңғыртылды. Ал басқа құрылыс жұмыстары жасалған жоқ. Инженерная коммуникация. Зақым келген көлемді анықтау үшін әуелі сараптама жасалуы тиіс дейді әкімдіктегілер. Бұл да тұрғындардың есебінен қаралады. Қалай дегенмен шарасызбыз деп қол қусырған шенеуніктер апатты үйдің жағдайын жоғарыға жеткіземіз деп отыр. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24. Ақмола облысының Жақсы ауылында көп қабатты тұрғын үй пайдалануға берілді. 18 пәтерлі баспана нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынып, кезекте тұрған көп балалы отбасыларға жалғыз басаналар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған жандарға үлестірілді. Үйдің жалпы аумағы 800 шаршы метрден асады, ал ондағы пәтерлердің алтауы бір бөлмелі болса, қалғандарының бәрі екі бөлмелі. Айта кетейін, Жақсы ауданында соңғы жылдар баспана құрылысы қарқын алып келеді. Атап айтқанда, бірнеше үй ел игілігіне берілсе, қазір 27 пәтерлі тағы бір үйдің құрылысы басталды. Мен 9 жыл бойы пәтер жалдап келдім. Осы күнді асыға күттік. Екі балам бар. Олар да қатты қуанып жүр. Қазір олар сабақта. Әйтпесе кілт тапсыру рәсіміне олардың да керексі келді. Елімізде мүгедектігі бар балаларды оқытушылар жетіспейді. Осы салаға ерекше күтімді қажет ететін бала тәрбиесімен айналысып отырған аналарды тартуға болады. Бұл туралы Шымкентте өткен ерекше балалары бар ата-аналар бірлестігінің аймақ жетекшілері жиналған отырыста айтылды. Нәтижесінде жұмыспен қамту жағы да шешімін табады дейді одақ өкілдері. Сондай-ақ еңбекке ынтасы зор ата-аналарды кәсіпке бейімдеп, жаңа мамандықты меңгеруіне жағдай жасау керек. Білім беру ұйымдарында инклюзивті сыныптарды көбейтіп, мүгедек жандардың қоғамдағы рөлін арттыру да маңызды. Республикалық қоғамдық бірлестіктің ұсыныс тілектері жергілікті әкімдікке қарасты басқармаға жолданды. Бұл жұмыстар екі жақты келісім аясында қаралады. Бастамаға денсаулық сақтау, білім беру, дәрігерлік еңбек сараптау комиссиясы мен жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармалары қолдау білдіріп отыр. Жергілікті әкімшілікпенен осы мәселелерді көтеріп, оның ішінде әрине инклюзивті класстар, бассейн, оңалту, реабилитация, жаңағы сосын мысалға үйде оқитын балаларға қосымша тағы кружоктар ашылса екен деген сияқты. Барлық нәрсеге бізде инклюзивті, яғни тең подход болу керек. Алматылықтар жылуға 1,5 миллиард теңге қарыз, берешегі барлардың қатарында жеке және заңды тұлғалар да бар. Қазір оны қайтару шаралары жүріп жатыр. Дегенмен қаланың коммуналды қызметі қысқа толық дайын. Бұл туралы арнайы баспасөз мәслихатында айтылды. Жаз бойы жылу жүйелеріне жүргізілген жөндеу жұмыстары аяқталды. Тиісті мекеме өкілдерінің сөзінше
Жылу беру маусымының сәтті басталуы үй-жайлар мен ғимарат иелеріне де тікелей байланысты, сондықтан осы маусымда жылу мен ыстық су бағасы өспейді. Тариф 5 жылға бекітіліп, әзірге баға тұрақты. Ал талап бойынша жылу қалада ауа температурасы 5 күн қатарынан плюс 8 градус болғанда қосылады. Жылыту маусымына дайындықты өткен аптада тексеріп көрдік. Бірінші жылу электр орталығы іске қосылды. Біздің отын қорымыз белгіленген мөлшерден жоғары. Газды жеткізу бойынша да келісім шарттарымыз бар. Сондықтан газдан тапшылық болмайды. Мамандар қайта даярлаудан өтіп, біліктілігін арттырды. Алматының электр станциялары өз кәсіпорындарындағы негізгі жабдықтарды жөндеуді толық аяқтады. Қысқа дайынбыз. Қарағанды қаласында жылы аялдамалар жетіспейді. Қақаған аязда ауа температурасы минус 40 градусқа дейін төмендейтін кеншілер шаһарында қазір небәрі 2 жылы павильон бар. Осыған байланысты қала билігі биыл тағы 13 заманауи аялдама салуды жоспарлап отыр. Оның құны қанша, ерекшелігі қандай? Дәуренбек Бағдәулетұлынан білейік. Бұл Қарағанды орталығындағы аялдаманың бірі. Осыдан 4 жыл бұрын 2 павильон жеке инвесторлар есебінен салынған еді. Қазір ішіне тірі жан бас сұқпағанымен қыста ине шаншар орын болмайды. Тиімділігін байқаған жауаптылар биыл қысқа дейін бюджет есебінен тағы 13 аялдама салуды жоспарлап отыр. Мұны тұрғындар да құп көреді. Студенттерге жақса, сосын инвалидтерге де қысты күні суық болады. Ол кісілер далада тұрмайды ғой. Қысты күні аяздарда кіріп сабаққа бара жатады, студенттер бар мысалы үшін, сөйлейміз көп. Оның ішінде не болу керек сіздің ойыңызша? Жылытатын не болса, бір кісіні қойып қойса мысалы үшін ответственный, сөйлейміз бе? Жылытып өшіріп нетіп отырғанға қандай жақсы, тамаша. Ішінде зарядтайтын ондағы бүкіл жері герметичный, қыста жылы болатындай болса жақсы болушы еді. Қазір адам ең көп жүретін 13 орын таңдалып, құрылыс жұмыстары басталып кеткен. Павильондардың ұзындығы 10 метр болады. Онда 25 адам сият. Жоба үй күйсіздердің тұрақты мекеніне айналмасы үшін жауапты маман тағайындалып, ол таңғы 6-да ашып, түнгі 23:00-де жауып отырады. Аялдаманың 5-і Майқұдықта, қалған 8-і Қарағанды қаласында салынады. Павильонға жауапты адам тағайындалып, олқылықтар анықталса бірден жойып отырады. Тазалығына да жауапты болады. Мүмкіндігі шектеулі жандар да еш кедергісіз кіріп шыға алатын болады. Аялдамалар салынған соң қалалық әкімдік балансына өтеді. Ондағы бейне бақылау камераларын тиісті мамандар немесе полицейлер бақылап отырады. 10 аялдамаға бас аяғы 162 миллион теңге бюджет қаржысы бөлінген. Мұндай жұмыстар келесі жылы да жалғаспақ. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Зарина Зұлпыхар, Қарағанды, хабар 24. Зерттеуші мамандардың айтуынша, құстар соңғы 20-30 жылда көшіп-қону аумақтарын өзгерткен. Бұған не себеп болуы мүмкін? Жалпы құстар қайда барып қыстайды? Құс жәннаты аталып кеткен қызыл лирма қорығында біздің елге жақсы таныс қанаттылар қайдан жүр? Тілшіміздің материалы. Қара теңіз жағалауы, жергілікті халық құс жәннаты деп атап кеткен ерекше бақылауға алынған Қызыл Ермақ ұлттық қорығы. Осы елдегі ең ұзын Қызыл өзенді жағалай орналасқан. Құс жәннатында Түркиядағы барлық 430 құс түрінің 320-дан астамы бар. Жоғалу алдында тұрған 24 құс түрінің 12-сі де қорықшылар бақылауында. Бір қызығы, қазақ жерінде көптеп кездесетін аққу, үйрек, қоқиқаз, бір қазан, аққұтан шағалалар мекен етеді. Тек кейбірінің атауы басқаша. Мысалы, біздегі бір қазан мұнда балықшы құс деп аталады. Құс жәннатында болуыңыз. Құстардан бөлек бұл жерде 66 балық түрі бар, 12-ге жоқ дала сыйры бар. Биологиялық алуандылық бойынша 600-ге жоқ өсімдік түрі де бар, және де осы төңіректе табиғи ортада еркін жүрген 500-ге жоқ жабайы жылқы бар. Қара теңіз жағасында жауын шашын жыл бойы бір келкі көп түсетіндіктен қалың орман, сулы әрі жылы мекен. Қыста құстардың көбі осы аумаққа жиналады. Жазда Қазақстанды жайлаған құстар бұдан өзге де көп деген жылы мекендерді сағалайды. Мамандардың айтуынша, қанаттылар миграциясы 65 елмен байланысты. Олардың алды Еуропа, Африка, таяу шығыс және шығыс Азияға дейін жетеді. Жылдан жылға жылып келе жатыр ауа райы. Осыған байланысты құстардың да ұшып қонуы миграция жолдарда сәл болса да өзгеруде. Немесе кейбір құстар бұрын аз кездессе көбірек кездеседі, кейбір құстар керісінше жоқ болып кетіп жатады, мысалы басқа жол таңдап жатады. Егер де біздің Маңғыстау облысын алатын болсақ,
Karakol Kölünde bizler 2016 yılından beri жыл сайын кыскы санакка катысабыз. Сол кыскы санак кезинде каңтардын ортосунда 2016 жылы алгачкы ирет биздер кыстап жаткан кулкы казарды көрдүк. Оган дейин биздер эч кандай мына ғылыми әдебиетте көрген жок эдик. Биздин элде аккуудун сыбырлак, суңкулдак жана киши дейтин түрлөрү де кездесетин болгон. Казакстанда кустар элемин зерттеп жүргөн германиялык Януш Беккерде Акмола облысында кустардын жаңа 11 түрү байкалганын айтат. Менің мақсатым жалпы қоршаған ортаны қорғауға, оның ішінде құстарды қорғау жұмыстарына өз үлесімді қосу. Негізі зерттеу жұмыстарымды Германияда жүргіземін. Бұл менің Қазақстанға алғашқы сапарым. Бурабайдағы ұлттық парктің арнайы шақыртуымен келдім. Тексеру барысында бұл жерді мекендеуі тиіс емес құстардың бар екенін анықтадық. Яғни парктің берген тізімінде жоқ құстар табылды. Біздің мақсат ұлттық парктегі сирек кездесетін құстар мен жануарларды анықтау. Қызыл кітапқа тіркелген құстар көбейді ма, керісінше азайды ма, бәрін бақылаймыз. Оларды сақтап қалу үшін үнемі мониторинг жасап отыру қажет. Бұл жұмыстарға неміс ғалымдарын тартып отырмыз. Олар ақысыз зерттеу жүргізуге келісті. Табылған 11 құс бірлескен жұмыс барысында анықталып отыр. Сондай-ақ қызыл кітапқа енген 8 түрлі құсты да кездестірдік. Құстардың көшіп-қону бағыты мен мекен ету ортасын ауыстыруы әлі де зерттеуді қажет етеді. Мамандардың айтуынша, бұл құбылысқа себепші фактордың бірі жаһандық климаттың өзгеруі. Бағдат Бектұрғанқызы, Талғат Аделов, хабар 24. Қадірлі көрермен, әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.